Ақтөбе қаласындағы кірпіш талабының тұрғындары Елік пен Қарғалы өзендерінің суы толып, жағалай қоныстанған халыққа қауіп төнген еді. Қарғын судың астында қалмаудың әрекетін жасап, тұрғындар тасқынға тосқауыл қойып жатыр. Оларға жұмыла көтерген жүк жеңілдеп, еріктілер де көмекке келді. Біздің жастарымыз да осы шаруадан кенде қалмай, қазір уақытта бізде мынау су тасқыны алдын алу мәселесі бойынша жастардың басын біріктіріп, біздің волонтерлік желілеріміз бар, оқу орындарымыз бар, және де жастар ұйымдары бар. Оның ішінде жастар рухы қоғамдық ұйымы Мамат партиясының біздің өңіріміздегі Жұбанов университеті және де басқа да оқу орындарының студенттері қазіргі уақытта өздерінің еркі негізінде келіп, қазіргі уақытта мына Кирпичный ауданының Елек өзенінің бойын жағалауын бекіту жұмыстарына кірісіп жатыр. Еріктілер кешелі бері халықпен бірге жүр. Бір тобы үйі суға кеткен отбасыларға азық түлік киім кешек апарып, қол ұшын созса, енді бірі суға кету қаупі бар аймақтарда тосқауыл қоюға жәрдемдесіп жүр. Қала бойынша су тасқынына қарсы жұмысқа 7000-ға жуық жас қатысып жатыр. Үш күнге белгіленген, яғни кеше, бүгін және ертеңгі күнге 100-ден астам студенттер шығартылды. Мұнда жүк көліктермен құма келініп тосқауыл қойылып жатыр. Сын сағатта көмекке келген жастарға тұрғындардың да алғысы ерекше. Тұрғындар болып, Еліктің суы көтерілді, түнімен жүр тұрғындар. Қазіргі таңда тұрғындар болып, волонтерлар не келіп жатыр, студенттер. Көп-көп рахмет айтамыз. Және де тұрғындар болып, ыссы шай беріп жатырмыз осы еңбек етіп жатқан азаматтарға, жас балдарымызға. Көп-көп рахмет келіп жатқандарыңызға. Сондай-ақ ауласын тазартуға шамасы жетпейтіндер де ескерусіз қалмады. Бір топ ерікті тұрғын үй секторларындағы жалғыз басты қарияларын жанынан табылды. Ауласын тазалауға көмектесіп, өзге де өтініштерін орындады. Жалғыз басты отбасыларға, оның ішінде қарияларының үйлерінде су кеткен, су алған, шалмай жатырған үйлер бар. Сол себепті соларға қазір волонтерлермен көмек жүргізіп жатырмыз. Үйінде жалғыз өзі тұратын қария Анфиса Брустың жағдайы әсіресе қыс пен көктемде қиындайды. Ауласында аяқ басар жер қалмай, биыл да біраз әлекке салды. Зейнеткердің жайын ескеріп, қалалық жастар ресурсты орталығының жастары көмекке келді. Үлкен рахмет! Мұнда жастар көп жұмыс атқарып жатыр. Биыл қар қалың жауды ғой. Не істерімді білмей жүредім. Еріктілердің көмекке келгені жақсы болды. Менің қиын жағдайда қалғанымды қайдан білген түсінбедім. Әйтеуір жақсылық жасап жатыр. Ризамын. Ал үй суға кеткен тұрғындар эвакуацияланып мектептерге орналастырылды. Аймақта су тасқынына қарсы жұмыстар әлі де күшейтілген режимде жүріп жатыр.